Адамның сөзін арзан етіп көрсететін сөздер жинағы бар. Дәл сол сөздер жинағын мен сіздерге қазір ұсынайын деп отырмын. Арзан сөздер жинағын қабыл алыңыздар. Ең алғашқы қандай жас болмасын дегенсің ғой деген сөз. Қазір және бұрындары да бұл сөз қолданыста жүр. Үлкен кісі болсын, егде жастар болсын. Мысалы, кеше мен дүкенде тұрдым. Сонда бір үлкен әйел былай деп тұр: сіздердің дүкендеріңізді интернеттен көргенсің ғой. Сіздердің суреттеріңізді интернеттен көріп алғансың ғой. Осы аяқ киімді алайын дегенсің ғой. Деген секілді дегенсің ғой сөз мағына бермейді. Сіздің сөзіңізді қайта әлсіретіп арзандатып жібереді. Сондықтан да дегенсің ғой деген сөзден аулақ болыңыз. Деп па деген сөз. Мысалға келтіретін болсақ, ана кітапты әпере салшы деп па деген секілді бізде сөзімізге әбден жатық болып қалған осындай деп па сөзі де сөзіңізді өте қатты арзандатады. Не ғой? Бұл жерде бір емес екі сөз жинағы тұр, яғни я және не ғой. Ананы алып бере салшы, не ғой, ананы әкеле салшы деген секілді. Мысалға, бұл сөзде өте сіздің сөзіңізді арзандатады және сіздің әбиіріңізді төмендетеді. Мүлде бұл сөзден аулақ болыңыз. Себебі сіз дәл осы сөзді қолдана отыра жеке шекараны байқамай аттап кетесіз. Және де түрлі келеке мазақ ретінде қолданатын сөздердің барлығы біздің сөзімізді арзандатады. Мысалға, сахнада тұрған, монолог оқып тұрған кісілердің сөздерін біз өмірімізге енгізіп аламыз да, және сол сөздер біздің сөзімізде бір күлкілі, бір сондай қызық болып көрінуі мүмкін, бірақ ол сөзіңіздегі мына әсемдікті, әдеміліктің барлығын жойып жібереді және сөзіңізді арзандатып, өзіңіздің де абыройыңызды төмендетеді. Өзіңіздің де абыройыңызға нұқсан келтіреді. Сондықтан да әсем, әдемі, әдеби тілмен сөйлеуді қолға алыңыз, әдемі сөйлеуді үйренейік. Қазақ тілінде әдемі сөйлеп, тілімізді шарықтататын болсақ, бізден кейінгі ұрпақ біздің тілімізге әбден қызығатын болады. Өзге тілге қызығып, өзге тілді үйренбесе керек. Сондықтан да өз тілімізді құрметтейік. Парақшама тіркеліңіз, міндетті түрде ой пікіріңізді жаза отырыңыз. Және сіз қалай ойлайсыз, біздің сөзімізді арзандататын тағы қандай сөздер бар?